Бүгін халықаралық бақыт күні. 2012 жылы Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының шешімімен аталып өтіледі. Жалпы бақыт дегеніміз не? Оның қандай да бір формуласы бар ма? Мінекей осы сұрақтарға жауап алу үшін біз бүгін студиямызға психолог маман Кәмилә Асыпқызын шақырып отырмыз. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз, Кәмилә ханым. Жалпы бақыт деген өзі бір қиын дүние ғой. Философиялық ұғым десек болады. Әркімнің бақыт туралы түсінігі әртүрлі. Сіздің ойыңызша психолог ретінде айта аласыз ба, бақыттың формуласы неде? Жалпы бақыт деген не өзі? Судың формуласы бар ғой. H2O деген. Сол сияқты бақыттың H2O деген формуласы бар ма? Бақытты енді мен қиын деп айта алмаймын, себебі әр адам бақытты өзінің қолынан жасайды. Бақыттың формуласын өз қолынан жасайды. Егер де мен бақытсызбын, менде анау жоқ, мен басқа ел сияқты болған жоқпын деп, өзін басқа елмен салыстырып, үнемі өзінің жаңағы ішіндегі әлеммен жаңағы мазасызданып, күйзеліске ұшырайтын болса, ол адам бақытсыз, өзінің бақыт кілтін ұшырып алады қолындағы. Сондықтан бақыттың кілті формуласы адамның өзінің қолында, жан дүниесінде және оның санасында. Ол бақытты біз қалай жасаймыз? Егер де бақытты көп жағдайда мынау жас ершелікке қарайтын болсақ, әсіресе мына өтпелі кезеңдегі, сонымен қатар мына жасөспірім кезеңдегі 25 пен 35 жас аралығындағы жаңа жасөспірімдер, жас жеткіншек шақтар бақыт үшін күреседі екен, мен бақытты боламын деп алдыға қарай тырмысады екен. А бірақ сол әр кезеңнің өзінің бақытты өтіп жатқандығын олар сезіне бермейді. Сол себептен қарапайым дүние мысал келтіріп кетейік, бір жас балалардың, нәресте балалардың тіпті рахаттанып су кешкен кезде, емесе тырмысы бір нәрсені алдыға ұмтылып, содан рахаттанып, ләззат алып, бақытқа кенелетін кезінде біз оған шектеу қоямыз, болмайды деген. Сондықтан оның бақытты болуына көп жағдайда біз орта кедергі келтіреді екен. Сол себептен бақытты әрбір сәттің кезеңін адам өз сезіну керек. Және де бұла грек тілімен айтқан кезде фаллициология деп атайды бақыт дегеніміз. Бақыт пенен қуаныш екі түрлі дүние. Қуану. Қуану ол бір белгілі бір сәттік қана дүние. Ал бақытты сіз өзіңіз тіпті тамақ ішіп отырған тамағыңыздан да рахаттану керек. Киген киіміңізден, ортадан, тіпті бақытты адам үнемі өзінің ойы мен жан дүниесі таза болу керек, энергияға толықтырып отыру керек. Яғни айналасындағы адамдарға күлімде өзінің ере энергетикасын беріп отыру керек. Кәмилә ханым, сіздің бір сөзіңіз маған ұнап тұр. Мынау адам өзін басқа біреумен салыстырған кезде бақыттың кілтін жоғалтып алады дейсіз. Иә. Расында да солай. Өзіңді бір неге мен ондай емеспін? Неге мен ондай емеспін? Бір сауал келеді ғой. Біреуден ілгері, біреуден кейін, қазіргі қоғам өзі сондай ғой, мәселен. Салыстырмау керек. Салыстырмау керек. Адамның өзінің белгілі бір жаратылған бір болмысы бар. Сол болмысына байланысты, әр адам өзінің болмысына байланысты лайықты бақытты болу керек. Біз айтпаймыз ғой, мен бай болуым керек. Ана неге жаңа жоғарыға өте үлкен машинамен жүреді, қымбат көлікпен жүреді, қымбат үйде тұрады деген сияқты, мысалы адамның санасына кіріп алады. Яғни егер сана таза болмаса, санада біз айтамыз ғой, сананың өзін бақша деп. Бақшаны арам шөп жауып кетсе, біз жақсы ой ойлай алмаймыз. Сол себептен жақсы ойдың өзі адамның алдыға қарай ұмтылуына, идеяны жүзеге асуына ол себепкер. Яғни адамда мақсат болу керек. Мақсат болмаған адам ол бақытты емес. Және мақсатқа жетіп, соны жетістігін көрген адам ол бақытты. Сондықтан біз айтамыз, әрбір адамның өзінің бір шағын мақсат болады, және ауқымды мақсаттар болады. Біз кей кезде қалай істейміз, біз бақытты қалай ұшырып аламыз, біз жоғары талап қоямыз өзімізге. Өзіміз шамамыз жете ме, қолымыздан келе ме? Яғни адамның өзі сол кішкентай мақсаттан бастап жоғары мақсатқа жету үшін әр кезең жетістікке жетіп отыру керек. Мақсатты үнемі жаңағы алдыға іске іс әрекет арқылы жетістікке жетіп отыру керек. Сонда адам өзінің бақытты сезініп отырады. Кәмилә ханым, 2017 жылдың қорытындысы бойынша ең бақытты елдер рейтингі жарияланған болатын былтыр жыл соңында. Оның жаңағы рейтингінде Қазақстан 60-шы орында екен. Бұл 160, шамамен 160 елдің арасында ұйымдастырылған екен. Жалпы бұл жақсы көрсеткіш пе, қалай ойлайсыз? Енді бізде көп жағдайда, біз айтамыз ғой, көңілгейіміз түсіп кетсе, біз жаңа табиғатпен, немесе ортадағы адамдармен қарым-қатынасқа түсу, сол көңілкейді жақсарту мақсатында біз жұмыс жасамаймыз көп жағдайда. Біз телевизор көреміз. Жаңа неше түрлі егер көңілгейіміз түсіп кетсе ақпараттарды көруге тырысамыз. Ол бірақ ақпарат ол жағымды ақпарат па? Ол адамның өзі соны қабылдай ала ма, қабылдай алмай ма? Мәселе осында жатыр. Егер де көңілді көтеру үшін біз мысалы бір күндік бақыт формуласын жасап көрейік. Мысалы алғыс айту.
таңертеңгісін тұрасыз, алғыс айту. Бүгін күнге мысалы сіздерге бір сұрақ қояйын, кімге алғыс айтамыз? Таңертеңгісін тұрдық, әлде мінекей уақыт таңертең, кімге алғыс айтамыз? Мен бетті әрлейтін қыздарға алғыс айттым. Таңертең көргенім үшін, кездескенім үшін деп, саған режиссер мырзаға, сонымен қатар барысын тағылар. Мен көлігіме алғыс айттым таңертең тұрғаннан кейін. Уақытысында оталған үшін. Ешқандай қауіп қатерсіз мен осында алып келген үшін. Енді материалық тұрғыдан бастады ғой жалын. Мен де жаңағы оятқышыма, яғни будильнигіме рахмет айтамын, одан кейін көлігіме рахмет айтамын, алып келген. Және де әрине үйден шыққан кезде келіншегімізге рахметімізді айтамыз. Өте тамаша. Міне, біз бірінші кезекте ризашылықты білдіру керек. Бір күндік бақыттың формуласы. Екінші мәселе, айналадағы адамдарға мейірімділік сыйлау керек. Мейірімділік деген дүние, сіз өзіңіздің ішкі дүниеңіз, әлеміңіз алай-түлей болып жатса, сіз айналадағы адамға қалай мейірімділік жаңағы көңіліңізді ұсынасыз. Сондықтан кез келген адамның, біз айтпаймыз жаңағы жағымсыз нәрсесін жауып қою керек деп, жоқ, соны түсіністік таныта білу керек, мейірімділік таныту керек. Екінші мәселе, оптимист болу керек. Алдыға қарай сіз тіпті 5 күндік, 5 жылдық, 1 апталық алдыңғы өміріңізді өзіңіз суреттеңіз, қалай болады. Оның өзінде де жақсы формула жасау керек. Үшінші мәселеміз табиғатпен, тылсым күшпенен қарым-қатынасқа түсу. Тіпті жұмыстан үйге кетіп бара жатқан кезде айналаңыздағы адамдардың бір жақсы нәрсесін көре білу, табиғаттың бір керемет сұлулығына тамсану, тіпті адамдардың бір әдемі киген киімін өзіне сүйсіну, бұның өзі адамның алдыға қарай ұмтылуына әсер етеді. Үшінші мәселе, сіз бос уақытыңызды тиімді өткізу. Және спортпен айналысу, деген кешке дейін, жаңа таңнан кешке дейін емес, бір 5 минуттық, 10 минуттық, тіпті адамның ойын жағымсыз энергетикадан арылту мақсатында ой жаңағы спортпен айналысуға болады. Келесі дүниеміз денсаулық, жақсы тағамдану. Тамақтың өзін, мысалы адамның өзін ағзаңыз қабылдайтын тағамдар. Талғап, таңдап жеу. Оның үстіне бақыт гормондарын, эндорфиндерді бөлетін тағамдар бар ғой. Сол категорияға да тоқталайықшы, рас па сол? Мысалы шоколад, қуаныш, балмұздақ, шоколад, тәтті тағамдар осындай қуаныш гормонын бөлуге көмектеседі дейді. Енді оны шамадан тыс қолдану әрине ағзаға ол кері әсерін беріп жатады. Сондықтан бақытты бір көңіл күйіңіз түсіп бара жатқан кезде адам кейде кофе ішесіз. Тәтті тағам жегіңіз келеді. Өзің сүйіп жейтін тағамды жесең, соның өзі бір кішігірім бақыт сияқты. Кәмила ханым, қазір мына Инстаграм деген дүние шықты. Әлеуметтік желі, Телеграм бар, басқасы бар. Мен ойымша осы Инстаграм арқылы өздері халықтың көбі мына бақытты өздерінің қолдарынан ұшырып жатқан сияқты. Олай дейтін себебім, жалпы бақыт деген тыныштықты қалайтын дүние ғой. Яғни көз тию, сөз өту деген дүниелер. Ал олар ішкен тағамын, қыдырған жерін, барған Түркиясын, және Мальдив аралдарында жарқырап жүрген сәттерін, оған басқа біреудің қолы жете бермейді. Одан кейін ол ерексіп, жаман комментарийлер жазады. Өте дұрыс, өте сұрақ өте орынды. Мен де осыған көп нәрседе жаңағы маған келген өзіме жаңа пациенттерге мен айтып жатамын. Сіз әр адамның өзінің бақытты құпия болу керек. Құпия болу деген дүние, ол өзің әлемінде, өзің ортасында бақытты болу керек, өзің бақытты сезіне білу керек, ішкі дүниесі. Ал енді оны жариялай беру көп жағдайда әрине, сіз өзіңіздің көңіл күйіңізбен ғана жариялауға болады, сіздің өзіңіздің күлімдеп жүрген эмоцияңыз арқылы жариялай етуге болады. Ал енді мен осындаймын, мен қыдырып жүрмін, жаңа сіздің сұрағыңыз өте орынды. Көп жағдайда мен де ол нәрсеге өзім келісе бермеймін. Одан кейін кейбір осы танымал адамдар ренжиді, маған неге осындай комментарий жазады, неге мені осылай жамандайды деп. Себебі өзінің жүре алатынын бір мүмкіндік шектеулі жанға мен жүре аламын деген сияқты әрекет жасайды. Мен демалып жатырмын, мен керемет кофе ішіп жатырмын. Ауыл адамның ондай жағдайы жоқ, ауылда отырған адам. Дұрыс айтасың. Енді бір категория бар. Және де жаңағы жариялаған дүниесі сай болса жақсы шынайы өмірімен. Ал енді бір категория бар. Ол Инстаграмда жаңағы имидж үшін сондай бір ұстанған, яғни ол шынайы өмірде оның проблемалары көп болуы мүмкін, отбасында неше түрлі мәселелер болуы мүмкін, бірақ ол әлеуметтік желіде, яғни жаңағы идеальны дейміз ғой, керемет жан жағының барлығын өзі бір образ жасап алады да оны ұстанады. Оны көрген жан ойлайды, елдің бәрі менен басқа адамның бәрі бақытты деп ойлайды. Жоқ, мен айтқым келетіні, жаңағы инста оқырмандар түсінуі керек, ол адам өмірдің бәрі инстаграмдағыдай қызыл жасылды. Басында бұл тақырыпты айтып кеттік қой. Бұл тақырыпта біреумен өзімізді салыстырмауымыз керек. Сонда біз бақытты боламыз шындығында да. Менде неге жоқ деген сұрақ ол мазаласа адамның құтын қашыратын сияқты.
өте орынды. Сізге кез келген адам айттым, өзінің шамасы жететін іспен айналысу керек. Өзінің бір сәтімен, бір минутымен бақытты болу керек. Ол бір минут деген сөз, бір мен бітті қазір бақыттымын, ертеңгі күнді жаңа ойламау деген емес. Яғни әрбір іс-әрекетінен өзі ләззат алу керек. Сүйсініп жұмыс жасау керек. Тіпті сіз өзіңіз жұмысқа келесіз, жұмысқа келгенде осы жұмыс маған жаңағы үнемі шаршатады деген, шаршадым деген сөзді айтпау керек. Егер шаршадым деген сөз айтатын болса, сізде жағымсыз энергетика өзі автомат түрде қабылдана береді. Сол себептен әр жасаған жұмысыңызды сүйсініп істейтін болсаңыз, рахаттанып, адам тіпті өзін бақытты сезінеді. Сол бақыттың кілті адам санасы мен жанында, жүрегінде тұрады. Дұрыс айтасыз. Сонда адам өзін еркін, айналасындағы адамдарға да ол көңіл, өзі ішкі дүниесі әлемі әлетілеуі болып жатқан адам, ол айналасындағы адамдарға өзінің бақытын бере алмайды, сыйлай алмайды. Камила ханым, бізге сонымен қатар бүгін бір керемет бір кішігірім тестсің. Кішігірім тест дайындап алып келіпсіз. Тест емес, бір енді сіздерге бір нәрсе көрсеткім келеді енді. Мына қарап отырсаңыздар, не байқап тұрсыздар? Бір нүкте, иә? Бір нүкте. Бет, ақ қағаз. Ақ парақта бір нүкте. Сіз де көріп тұрсыздар. Ақ парақта бір нүкте. Иә, бір нүкте. Енді қараңыздар. Біз мына бір парақ бет, соның ішінде кішкентай ғана нүкте тұр. Енді қарап отырсақ, біз нені көрдік? Бірден көзіміз нүктені көрді. Қара нүктені. Қара нүктені көрдік. Қара нүкте дегеніміз, біз сонда кереметей аппақ дүниенің ішіне бір кішкентай ғана қара нүктені байқап қойдық. Яғни біз адамның үнемі кез келген ортадан, кез келген жаңа аудиториядан біз жағымсыз нәрсесін, қара нәрсені ғана көріп қоямыз. Байқайсыздар ма? А егер де біз соның тек қана қараны көрмей, көп жағдайда қараңыздаршы, қаншама аппақ дүние. Мынаның 99% аппақ. Аппақ, иә. Бір ғана пайызы, 0.1% тіпті. Иә, біз сонда осыны ғана көріп қойдық. Мінекей, біздің бақытымыздың кілті көп жағдайда жақсы нәрсені көре білуде, соны байқай білуде, соны әсерелей білуде, соны жеткізе білуде. Осы қасиетті қалай қалыптастыруға болады? Мысалы қарапайым мысал айтып кетейін, жаңа айтып кеттім ғой. Күнделікті жаңағы айтылған бір күндік формуланың өзін барлығын бір күнде орындамасақ та, соны өзі қадам-қадаммен орындап ойда отырсақ, бірінші алғыстан бастауымыз керек. Екінші мәселе кешірім. Тіпті кешірім дүние, біз әрине ренжіткен адамдарымыз көп, бірақ кешірім жасай алмаса ол адам, тіпті қағазға жазып сол кешірімді сол адамға былай айтсақ, ойменен жіберуге болады. Тіпті сол жағымсыз кешір жаңағы ренжітіп алған адамдарыңыздың не үшін кешір жаңа ренжітіп алдыңыз жазыңыз да, соны ақырын ғана ойменен өртеп жіберуге болады, емесе ағызып жіберуге болады деген сияқты. Сонда адамның ойы таза болған кезде біз тек қана ақ нәрсені көреміз. Ақ нәрсені көреміз. Мысалы американдық психологтар зерттеген екен, көзді жұмып қой, осы аудиториядан біз нені көріп тұрмыз дегенде үнемі қара қоңыр түстерді ғана байқаған екен. Көрдіңіздер ме? Бұл тек қана бізге ғана тән дүние емес, бұл көп жағдайда адамзаттың көп нәрсесі мына жағымсыз нәрсеге көре алатындығын байқатады. Камила ханым, енді бүкіл бүгін енді Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясының шешімімен бақыт күні тойланып жатыр ғой. Халықаралық бақыт күні. Енді бақытты болғыс, бақыттан бас айналып жүрген, жалпы бақытты болғыс келетін жандарға өзіңіздің таңғы тілегіңізді жолдасаңыз. Бірінші кезекте таңертеңіз тұра салғаннан адам айналасындағы адамдарға жаңа айтып отырмыз ғой, көңіл күйін сыйлау керек. Екінші мәселе жаңағы байлықпен дүниемен бақыт өлшенбейді. Ол үшін, соған жету үшін адам жақсы ой ойлау керек, және сол ойды мақсат қою керек, және мақсатты іс-әрекет арқылы жүзеге асыру керек. Сондықтан бақытты біз айтпаймыз ғой, байқалмайды екеніміз, бақыт деген екеуміз дейді. Аяқ екеу, қол екеу, көз жанарың ол екеу. Екеу қаста жаңағы құлақта, бірақ жүрек жалғыз бірақта дейді. Сол егер жүрегіңіздің жартысы болып, отбасыңызды, балашағаңыз болса бүтін, мінекей бақыттың кілті осында. Біз айтамыз ғой, бақытты іздеу керек деп. Жоқ, бақытты сіз қолыңыздан, санаңызбен жасайсыз. Сондықтан сіздің отбасыңыз бірінші кезекте бақыттың ең алғашқы қадамы. Арғы отбасына келген кезде жақсы көңіл күй сыйлау. Ал экономикалық жағдай, жаңа қаржы мәселесі, ол өзінен өзі бақытты адамның өзінен өзі энергетикасы арқылы келіп отырады. Әрекет арқылы соған мақсатқа жетіп отырады. Сондықтан бақытты шақтарымыз көп болсын. Сіздің сөзіңізді жалпы бүгінгі сұхбатты Мұқағали Мақатаевтың өлеңімен қорытындылағым келіп отыр. Адамның ең бақытты кезеңі осы бақытсыз-ақ бақытты болып жүргені. Яғни ол балалық шақ деп білемін өз басым. Құрметті көрермен, әр жасыңыз осындай бақытты мезеттер мен сәттер мен ерекшеленсін дейміз. Бүгін біздің студиямызда болған психолог Камила Асыпқызы. Өзіңізге де бақыт тілейміз. Аман болыңыз. Рахмет. Наурызыңыз құтты болсын. Ал құрметті көрермен, дәл қазір біз шаңғы аңдатпаға кезек береміз, содан кейін сіздермен қайта қауышамыз. Бақытты болыңыздар.